Оңтүстік Корея лидерінің өлім жазасына кесілген жездесі Чан Сон Тхек зеңбірекпен атылған тәрізді. Мұны осыдан бірнеше сағат бұрын Оңтүстік Корея ұлттық ассамблеясының барлау комитетінің өкілдері мәлімдеді. Олардың айтуынша Чанның зеңбірекпен атылғаны әлі расталған жоқ. Бірақ бұған дейін оның екі көмекшісі дәл осындай тәсілмен өлтірілген екен. Солтүстік Корея билігіндегі екінші адам және қазіргі лидер Ким Чен Ынның жездесі өлім жазасына кеше кесілді. Мұндай шешімді жергілікті халық қауіпсіздігі министрлігінің әскери трибуналы шығарған. Оған дейін Чан Сон Тхекке партия мен елдегі билікті басып алу мақсатында арнайы топ құрды деген айып тағылған. Желтоқсанның 8-інде 67 жастағы саясаткер партиядан шығарылып, қызметінен босатылды. Ол марқұм Ким Чен Ердің қарындасы Ким Гён Хидің күйеуі болатын. Сарапшылардың болжамына қарағанда жас лидер Тхекті өлімге бұйыра отырып, әкесінің командасынан қалған кадрларды биліктен аластатуға кіріскенін байқатып отыр.